Зер салу қазақтың ұмыт болып кете жаздаған өнерінің бірі. Еліміз тәуелсіздік алғаннан кейін осындай құндылықтарымыз қайта жандана бастады. Наурыз мерекесіне орай Алматы музейінде белгілі суретші шебер Айжан Әбдібайытованың зерделеу өнері дәстүр және жаңғыру көрмесі өтті. Зер салу алтын жіппен өрнектелген ерекше нәзік әрі көркем өнер. Ғалымдардың айтуынша қазақ даласында тұрмыстық бұйымдарды осылай өрнектеу әдісі сақ дәуірінен басты болады. Айжан Әбдібайытова қазақ хандары мен сұлтандарының киімдерін жаңғыртумен айналысып жүрген Қазақстандағы жалғыз шебер. Бұл өнерді меңгеру үшін әуелі 5 жыл өздігінен білім алған. Мынау өнер не ғылыми түрде зерттелмеген, не методикалық құрал, немесе бұл мектеп ретінде бір жазылып, бұл өнер былай жасалу керек деген ешқандай не жоқ болды. Сондықтан мүмкін сондықтан шығар, бұған 30 жылдай уақыт кеткені, өйткені там-тұмдап жинадық. Көрменің мақсаты қазақтың қол өнерін кеңірек насихаттау, сонымен қатар жастарға, оның ішінде болашақ дизайнерлерге ою өрнектің мән-мағынасы мен сырын түсіндіру дейді ұйымдастырушылар. Кейде біздің дизайнерлер осы ою өрнектің мәніне, олардың жаңа символикасына, немесе семантикасына көп көңіл бөлмей, жаңағы алаша кездердегі болатын оюларды киімге салып жіберіп, киімдегі ой өрнектің бәрін сырмаққа салып жіберетін жағдайлар кездеседі. Іс-шара барысында шеберлік сабақтары да өтті. Суретші Айжан Әбдібайытованың шәкірттері келушілерге барқыт, парша және басқа да маталарға зер және оқа салу әдістерін көрсетті. Үйреніп жатқаныма 3-4 айдың көлемі болды. Уже көптеген нәрселерді үйреніп қалдым. Көптеген техникаларды, канитель, қыстырма, барлығын. Мында 10 сантиметрдің өзі бір күнді алады. Азынан кешке дейін жұмысқа келгеннен бастап. Көрмеге Айжан Әбдібайытованың қолынан шыққан туындылармен қатар мемлекеттік орталық музейдегі көне жәдігерлер де қойылды. Қазақ халқының сәндік қолданбалы өнеріне арналған көрме бір ай бойы жұмыс істейді. Ұлан Нарынбек, Сержан Жұмабаев, Хабар 24, Алматыдан.